Үміт пен мүмкіндік мәжіліс пен мәслихат сайлауына 34 күн қалды. Саяси науқанға 7 партия қатысады. Биылғы сайлауда ауылдық, аудандық, қалалық мәслихаттардың сайлауы бір мандаттық жүйемен өтеді. Облыстық мәслихаттың депутаттығына 50%-дық бөлініс беріліп отыр. Яғни бір мандаттық округ пен партиялық тізімге теңдей мүмкіндік қарастырылған. Ал парламент мәжілісіне 30 және 70%-дық бөлініс қарастырылды. Егер халық пен депутаттар арасындағы байланыс қайта жанданып, өзара тығыз жұмыс істейтін болса, бұл реформа толығымен жүзеге асырылуы әбден мүмкін. Соған орай партиялық тізім алынып, орнына бір мандаттық сайлау жүйесі толық іске қосылады. Ондай болған жағдайда әрбір кандидат өз ісіне шығармашылықпен қарап, жергілікті жұртшылықты толғандырған мәселелерді аяқсыз қалдырмас еді. Қазіргі жұртшылық биылғы сайлаудың маңыздылығын ұғынуы тиіс. Себебі әркімнің дауысы маңызды. Өз саяси белсенділігін арттырған азамат қоғам мен мемлекеттің дамуына үлес қосатынын білу керек. Яғни енді бір мандатпен өз кандидатурасын ұсынып, депутат болғысы келетін үміткер халықтың қолдауын қажет ететінін естен шығармауымыз керек. Жаңа Қазақстан дейміз, әділетті Қазақстан дейміз, ол жаңа қандай сын есімдерді ол жалғағанмен де біз жалпы өзі 30 жылда бері қазақ елінде, қазақ жерінде, Қазақстанда тіршілік етіп жатырмыз ғой. Сондықтан бұл жерде шын мәнінде қазақтың мүддесін, ұлттық мүддені жоғары мінберде айтуды ойластыру керек. Сосын депутат болғанда бұнда дәл осылай деп бір ұйымдар ойлайды, дәл осылай деп менің ағам, менің көкем ойлайды дегеніміз жалпы адам өзінің позициясында объективті өзінің пікірімен барған жағдайда бұл өзінің пайдасын береді деп ойлаймыз. Біраз уақыттан бері жаңа Қазақстан деп жалаулатып жатқаннан кейін сол жаңағы ел басқарып отырған патшаның да мәжілісті тарқатып жіберуінің артында үлкен бір мәселе жатқан шығар деп ойлаймын. Соның құрамын жаңарту, ол жерге жастарды әкелу, жаңа лекті әкелу мемлекеттің парызы деп есептеймін. Алдағы сайлауда бір ерекшелік болса оның әділетті өтуінде болу керек деп есептеймін. Себебі халықта бұрынғы жаңағы қартаң тартқан, жасамыс тартқан адамдардан енді күтетін көп нәрсесі қалған жоқ деп ойлаймын. Сондықтан жаңа Қазақстанда жаңа дәуірмен бірге келген жастар болу керек деп есептеймін. Соны күтемін, соны үміт етемін.